Мәміз тақырбы мәжілісте жай көтеріліп жатқан жоқ. Медицина саласына көңілі толмайтындардың қатар артпаса кемімеді. Ақтөбелік атана да баласының өліміне дәрігерлерді кінәләп отыр. Олар полицияға арызданған. Екі жасқа енді толатын қыз аққалатылар ауруханадан қайтарып жіберген соң қайтыс болыпты. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Асылымның екі жасқа толуына тура бір апта қалған екен. Туған күнін тойлаймыз деп отырғанда, қолдыраңдап жүрген қызынан көз жазып қалғанына атанасы әлі де сене алар емес. Анасының айтуынша, желтоқсанның аяғы мен қаңтардың басында қызы облыстық балалар ауруханасына түседі. Дәрігерлер лимфоденит диагнозын қойып, емдеп үйіне жіберген. Үш күннен соң жас отбасы балаларын Темір ауданындағы ата-әжесіне алып барады. Ауылда асылымның тағы да қызуы көтеріліп, сырқаттанған. Дәрігерге қаралғанда вирусты инфекция секілді деп антибиотиктер береді. Одан балада аллергия пайда болады. Педиатр Айгүл деген врач не берді. Оғыл активированный. Сосын диазолин берді. И сол жерде инфекционист шақырды. Инфекционист сол бізге вероятный случай көрді деп қолымызға направление берді. Инфекционист қабылдады жайна Айгүл деген. Сол үстінде сып болмағасын бізде көрдің ешқандай белгісін көріп тұрған жоқпын. Аузында жаңағы стоматит сияқты не оғасын, вирусный инфекция деп сол аузын не істейсіздер, сүртесіздер, не істейсіздер деп дәрілер жасып бірді. Сон жаңағы бізде қазір орын жоқ, сіздерден кейін келіп тұрған адам жаңағы баланы қайтарып атырым үйіне. Дәрігерлердің айтқан емін жасағанымен сәбидің жағдайы жақсаратын түрі байқалмапты. Керісінше күннен күнге әлсірей берді. Тынысы тарылып, бет аузы ісіп, атанасы тағы да жедел жәрдем шақырып, шұғыл қалаға жіберуін сұрайды. Реанимацияда адамдар, врачтар сол уақыт өткізіп алғандарымызды айтты. Таңда уже хабар келді, қызымыздан айырылып қалғанымызды болды. Бірінші лимфоденит деді, одан кейін стоматит, ларингит деді, вирусный инфекция деді, соңында тек жаңа пневмония деді, оның ортасында кори бар. Врачтар уақытында білмегендіктерінен қосу, ондай врачтар неге жұмыс істейді. Қызының қазасынан кейін атанасы медициналық және фармацевтикалық бақылау департаментіне шағымданған. Олар облыстық балалар және Темір аудандық ауруханасында жоспардан тыс тексеру жүргізіп, дәрігерлер тарапынан болған олқылықтарды санамалап берген. Бала 9-10 кезден ауырып тұрғы. Олар амбулаторлы түрде ем берген. Ол баланы біз жаңа қорытындысын бәрін оқып отырып, шағымында оқыдық. Ол баланы стационарға жатқызу керек еді. Темір аудандық ауруханасының дәрігерлерінің қателіктері бар. Сондықтан үш дәрігерге біз сөгіс жарияладық. Бірақ ол учаскелік екі дәрігерге, сосын инфекционист дәрігеріне. Бірақ бұл бұнымен шектелмейді. Қызынан айырылып, қайғыдан қан жұтып отырған ата-ана дәрігерлердің үстінен полиция департаментіне де арызданған. Қазір тергеу жүріп жатыр. Ақтөбе облысы полиция департаменті мен медицина немесе фармацевтика жұмыскерінің кәсіптік міндеттерін тиісінше орындамауы бойынша тергеу әрекеттері жүргізілуде. Бірқатар тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу әрекеттері жалғасуда. Ырысты Серғалиева бұл жағдай екінші рет қайталанбағанын тілейді. Сол үшін қателік жібергендер жазасыз қалмау керек деп отыр. Жұлдыз Аймашева, Ақбаян Сұлтамұратова, Марат Ақажанов, Еуразия бірінші арнасы, Ақтөбеден.